байланыстырғыш заттар 2 гидравликалық байланыстырғыш заттар жоспар гидравликалық ақ және роман цемент екіншісі портланд цемент үшіншісі клинкердің сипаттамасы және оның жіктеуі төртінші портланд цементтің технологиясы гидравликалық ақ және роман цемент гидравликалық ақ деп 6-25% балшықты және ұсақ дисперсті құмды қоспалар бар мергілді актісті бір үлгіге дейін күйдіріп алынатын өнімді айтады стандарт бойынша құрылыстық гидравликалықты ұсақ ұнтақталған ұнтақ ретінде 0,2 және 0,8 иілгіштерде қалған бөлшектерге тиісінше 1-15%-тан аспайтын қалып шығарады. Гидравликалық акті әдетте гидравликалық немесе негізді модульмен сипаттайды және ол кальций мен оксидін массалық пайызын қышқыл оксидін пайызынан қатынасын білдіреді. Гидравликалық ақ үшін негізгі модульдің сандық мәні 1,9 аралығында болады. 1,7-тен төмен болғанда ол роман цемент 9-дан жоғарыда ауа әгі болып есептелінеді. Гидравликалық ақ алдын ала ауада қатайып алған соң суда және ылғалды ортада қатаяды. Гидравликалық ақты өндіру келесі операциялардан тұрады. Мергілді ақтасты шығару мен дайындау оны күйдіру ұнтақтау. Күйдіру температурасы 900-1100 градустан күйдіру барысында кальций мен магнийдің көмір қышқылы ыдырайды. Сонымен қатар бұл қосылыстардың өзара кальций мен магнийдің оксидтерімен және құмды және балшықты кірмелермен әрекеттесулер болады. Бұл реакциялар қатты күйде жүреді. Нәтижесінде бос кальций оксиді ыдырамаған кальций көмір қышқылы берит магний көмір қышқылы болған жағдайда көрсетілген қосылыстардың басқа кальций магний силициум оксиді және бос магний оксиді түзіледі. Актің гидравликалық белсенділігі беритке темірдің қосылыстарына және ішінара кальцийдің сульфатына тәуелді. Гидравликалық актің бірігуі мен қатаю басында ауада қатайғанда калийдің оксиді гидраттанып, соның ала ылғалды ортада кальцийдің силикатты элементті ферриттің гидраттану біртіндеп тығыздануы және беріктіктің өсуіне бейімдейді. Гидравликалық актің қасиеттері шын уайтты тығыздығы 2,6 3 грамм. Борпылдақ күйдегі көлемдік тығыздығы 700-800 кг куб. Тығыздалғанда 1000-1100 кг куб. Ауа әгіне қарағанда гидравликалықтың иімділігі мен өндегі қабілеттігінің төмендеу бұл баяу бірігетін байланыстырып бірігу басы 50 минут 2 сағат аралығында болса бірігу аяғы 8-16 сағат. Беріктігі жағынан ауылға қарағанда жоғарырақ. 28 тәуліктен соң құсу беріктігі 2,5 мегапаскальдан жоғары келеді. Гидравликалық ақ сылақтық және қалау ерітінділерін дайындау үшін пайдаланады. Ауа байланыстырғышына қарағанда гидравликалық ақты қалай құрғақ ауада, солай ылғалды ауада да қолдана береді. Үйдің түрлі бөліктерінде қолданылатын төменгі маркалы жеңіл және ауыр бетондарды дайындауды гидравликалық ақты пайдалана береді. Оның негізінде акті қош, акті пуцеланды және тағы басқа аралас цементтерді дайындайды. Роман цемент деп 25%-дан жоғары балшықты кірмесі бар таза недоламеттенген мергілдің бірігуге дейінгі кірмесін пайдаланғандағы өнімін айтады. Мергіл шикізаты көмір қышқылды кальций балшықты табиғи қоспасын сібірге дейінгі күйдіру нәтижесінде өнім бос кальций тотығын ұстамау керек. Бұған жету үшін көмір қышқылы кальций аз гидравликалық модулі 1,1-1,7 мен сипатталатын мергілді қолдану керек. Роман цементтің қасиеттері шын дуайтты тығыздығы 2,6-3 грамм сантиметр куб. Борпылдақ күйдегі көлемдік тығыздығы 800 мың. Ал тығыздалғанда 1,000-1,300 километр куб болады. Стандарт бойынша бірігу басы 20 минут, бірігу аяғы 24 сағаттан кешікпеу керек. Роман цементтің маркалы 25, 50, 100 және 150. Марканы бірдеш қатынасында қатқыл ертіндіден дайындалған кубты 28 тәуліктік қыздырылымды сақтауда кейін сынамен анықтайды. Портланд цемент ғаныш пен кейде арын ауылдық гидравликалық қоспағымен портланд цемент клинкерін майда ұнтақтаумен алынатын байланыстырғыш зат. Клинкерді актас пен балшықтан тұратын майда дисперсті біркелкі шикізат қоспасын біріккенге дейін күйдіріп алады. Сонда клинкер басында бір жерде жоғары негізді кальцийдің силикатымен қамтамасыз етіледі. Гипсті портланд цементке қосу және оның бірігу жылдамдығын реттеу үшін керек. Құрамы
қоспасы цемент, ортан цемент минералды қоспалармен қожып цемент болып ажыратылады. Минералды қоспалы ортан цементке байланыстырғыш зат массасының 20%-нан дейін құрамына жеткізілген домна немесе электро термофосфор қождарының жүгінді текті бөлсен қоспалар кіргізуге болады. Қож ортан цемент домна немесе электрофосфор қожып байланыстырғыш массасының 21%-ден асса 80%-ға дейін қамыту керек. Цементті өндіргенде майдалы үрдісін пәрменделі үшін байланыстырғыш массасының 1%-ын дейін арнаулы қоспа кіргізге болады. Клинкердің химиялық құрамы кальций оксиді 63-66, силициум оксиді 21-24, алюминий оксиді 4-8, темір оксиді 2,4, магний оксиді 0,5-5 дейін, күкірт оксиді 0,3-1 дейін, натрий және калий оксиді 0,4-1 дейін. Химиялық құрамын анықтау стандартталған. Темір оксидінің қосындыларын клинкердің күйіп біруге температурасы төмендеуге ықпал етеді. Бұл оксид цементінің бастапқы уақыты бірігу мен қатаюын байланытқанымен сонымен жоғары беріктігін көрсетеді. Жоғары мөлшердегі темір оксиді цементтің сульфаттық судың әсерінен төзімділігін ұлғатады. Клинкердегі магний оксидінің көбею цемент қатайғанда көлемі өзгеруі бір келкіге әкеледі. Стандарттарға клинкердің магний оксиді мөлшері 5%-дан аспауы керектігін көрсетіледі. Клинкердің минералдық құрамы. Клинкердің кандуалық құрамындағы басқа оксиді кальцийдің силикаттан алюминийдің алюминий ферриттерінің кристалды құрамында болады. Олардың бір бөлігі шыны тәріздес фазаға кіреді. Цемент клинкердің шлифіне қарағанда оның көбінде минералды силикаттар мен араларында орналасқан аралық деп аталатын заттан тұратынын байқалады. Цемент клинкердің негізгі минералдары алит немесе 3 кальций силикат, белит немесе 2 кальций силикат болып табылады. Алит жоғары беріктігі, тез қатаюды және тағы басқа парасымен қасиеттерін анықтайды. Ең маңызды клинкердік минерал силикат. Клинкерде көбінесе оның мөлшері 45-60%-ды құрайды. Алитті 2-4%-дай магний оксиді, алюминий оксиді, фосфор оксиді кірмелері бар 3 кальций силикаттың қатты фазасының түрінде қарастырады. 3 кальций силикат 3 полиморфты модификат триклинді, моноклинді және тригональді түрінде кездеседі. Петрографикалық зерттеу көрсеткенде өлшемі 320 микрометр келген уақ призматикалық немесе гексагоналды пішінде салит цементке жоғары беріктік пен қатаю жылдамдығын көтереді. Белит екінші маңызды портланд цемент минерал ерекшелігі басында байы қатайғаннан осы қатаю барысында жоғары беріктік қамтамасыз етеді. Алит сияқты белитті 1-3% алюминий оксиді, темір оксиді кірмелерін қатты ерітінді құрады. Аралық заттың алюминий фазасының тығыздығы 3,7, кальцийдің алюминийдікі 3,4. Клинкердің шыны аралық заты 5-15%-ды құрайды. Клинкердің сипаттамасы мен оның жіктеу. Клинкердің сапасы мен оксидтер мөлшерін, яғни химиялық негізгі оксидтер мөлшерінің арасындағы қатынасы пайызбен көрсететін модульдердің сандық мәндері клинкер микроқұлымен минералды кристалдардың мөлшері және конфигурациясы мен негізгі клинкер минералдарының құрамымен сипатталынады. Негіздік модуль байланысқан кальций мөлшерінің қышқылды оксиді қатынасын көрсетеді. Көрсеген бұл модульдің мәні 1,7-2,4. Силикаттық немесе кремнозиондық модуль басқа оксидтермен әрекеттесетін кремнозионның мөлшері мен клинкердің алюминий тотығы мен темір оксидінің жалпы мөлшері арасындағы қатынасы көрсетіледі. Қарастырылған модульдер клинкердегі түзілісте туралы цементтің қасиеттері туралы ақпарат бермейді, сондықтан кен қанығу есебін ақтайтын форма ұсынды. Ол кальций оксиді мен кремний диоксиді клинкердің байланыспаған күйде пайда болуы мүмкін екенін ескертеді.
зауытта кілеңкер дайындаған шикізат минералдарының құрамы мен қасиеттерінің күйдіру жағдайы мен отырғын түріне және басқа факторларға байланысты 0,85-0,90 аралығында ұстайды. Сонымен қатар кілеңкер алит беретін анық кристалдану және олардың көлемді біркелкі айналысымен монопластикалық микрохромды емдену мүмкін. Кілеңкердің минералды құрамы сипатын оның басқа фазаларының пайыздық мөлшерін анықтай отырып белгілейді. Мөлшерін анықтау эксперименталды әдіспен сонымен қатар химиялық талдау негізінде есептеумен жүргізіледі. Кәдімгі портансымен кілеңкердің минералды құрамы көбінесе алит 45-60%, белит 20-30%, үш кальцийлі алюминат 15%, үштен 15% және алюмоферит 20%, 10-20%. Кілеңкердің негізгі минерал қосындысы алит, белит 75% және үш кальцийлі алюминат пен алюмоферит 25% келесілешек дейді. Портанцемент технологиясы шикізат мен материалдар мен отын. Кілеңкер өндірісінде шикізат материалдары ретінде құрамында кальцийді көмір қышқылын көп ұстайтын карбонат атауы мен кривнозем, гринозем және темір дотығы бар балшықтау жыныстан пайдаланылады. Портанцемент цементке 1,6 тонна бастапқы шикізат қажет. Материалдардың табиғи шығу тегінен басқа цемент өнеркәсібі өндіріс салаларының түрлі қосалқы өнімдері көптеп қолданылады. Портландцементтің кешенді өндірудің тәжірибелері бар. Портландцемент өндірісінде әктас бор және мергел ең көп қолданылады. Тығыз әктастың тығыздығы 2400-2700 кг. Борды 1500-2000. Ығалдығылығы 2-6 және 15-30 процент арасында. Актас пен бор 90%-ге дейін кальцийдің көмір қышқылын ұстайды да, қалған кварц құмы басқа минералдарды және тағы басқа. Мергель кальцийдің көмір қышқылы мен басқа минералдарының өте бақ табиғи қоспасы болып келген бағалы шикізат. Химиялық құрамы кілеңкердікіндей белгілі орташа тығыздығы 2200-2500, ылғалдылығы 5,20%. Цемент өндірісінде шикізат материалдан күйдіру қатты сұйық газ тәріздес отындарды қолданады. Қатты отынның күлінің кілеңкердің құрамына кіріп, ең маңызды оксидтерден арақатынасын өзгерту және күкірт ангидридінің мөлшерін ұлғайту цемент қасиетін өзгертеді. Қатты отын айналма пішке шаң тозан түрінде береді. Отын 0,008 елегінде 8-12% қалдық қалғанша майдаланады. Мазуттың меншікті жану жылуы 33,542 килоджоульге дейін болады. Ішке сорап арқылы 2-2,5 мегапасқа қысымын береді және форсунка мен бүркейді. Портланд цемент өндіру екі операция кешеніне бөліну мүмкін. Кілеңкерді дайындау және ғаныш минералдары қоспамен бірге кілеңкерді үгітумен портланд цемент алу. Портланд цемент алу мен пайдалану шығыны үлкен, өте күрделі және көп энергия тұтынушы үрдіс. Кілеңкердің меншікті құны портланд цементінің жалпы құнының 70-80% құрайды. Портланд цемент өндіру келесіде негізгі операциядан тұрады. Әктас пен балшықтан шығару, шикізат материалдарын дайындау мен берілген құрамда біркелкі араласпаны әзірлеу. Шикізат араласпасын біркенше күйдіру отырып кілеңкер алу. Кішкене ғаныш қоса кілеңкердің майданып ұнтақтау. Негізгі міндет шикізат құрамы мен сапасына бастапқы материал арасында таңдалған арақатынасы қажетті дисперстігі мен шикізат қоспасының бір тектілігіне күйдіру дұрыс режиммен кілеңкерді салқындату байланысты берілген фазалық құрамдағы кілеңкерді алу. Қазіргі уақытта бастапқы материалдың шикізат-шикізат қоспасын дайындау үш әдісі қолданылады: ылғалды, құрғақ және аралас. Үш әдістің әрқайсысының өзінің оң және теріс жақтары бар. Сулы ортада материалды ұнтақтау жеңілдетіледі. Оларды біріктіріп ұнтақтау арқылы араласпасының жоғары бір тектілігінен тез қол жеткізеді.
бірақ шикі қоспаны ылғалды әдіспен күйдіру үшін отын шығыны құрақпен салыстырғанда 1,5 есе көп. Бұдан басқа кәдімгі айналма пештерде көлемі оларды дымқыл шикізат қоспасы күйген кезде айтарлықтай артады. Өйткені бұл жылы қондырғылар негізінен суды буландырғыштардың фракцияның орындайды. Құрғақ әдіс ылғалдың қарағанды техникалық және экономикалық артықшыларға ие. Жоғары сапалы портландец металлы мүмкіндігін қамтамасыз ететін ұсақ ұнтақтау гомогенизациялық табысқа ие. Аралас әдістің және шикізат қоспасын ылғалды әдіспен дайындалуында содан кейін шламды арнайы қондырғыларда сусындыру және пешкіш беруде жатыр. Аралас әдіс ылғалды әдіспен салыстыруға от шығымын шамамен 20-30%-ға азайтады, бірақ сонымен бірге өндірістің еңбек сыйымдылығы мен электр қуатын тұтыну артады. Шикізат араласпасын дайындау актасты балшықты қоспаларды сақтаудың мөлшерінде біріктіріп, пайда ондықтар құрамында араластыруды алынған шламның құрамына бенсидеу және оның сақтауды қамтиды. Ондықтау кезінде алынған өнімнің соңғы бөлшектерінің өлшемі бойынша дөрекі сақтау негізінен диаметрі 100 мм-ден астам кесектер алынған кезде орташа сақтау оның негізінен 100-ден 10 мм-ге дейін кесектерден тұрады. Уақ сақтау онда материал 10-дан 0,5 мм-ге дейін түйшіктермен сипатталады. Майдан сақтау өнім 0,5 мм-ден төмен түйшіктермен алынған кезде деп шартты түрде ажыратуға болады. 2 немесе 3 сатылы ондықтаудың бастапқы материал 2 немесе машинада кезекпен сақтау ондықтау ұшырайды. Бұл ретте әр кезеңінен кейін ұсақталған материалдың сәйкесті құрылғаларымен қажетті дәрежедегі дисперсті өнімдерді алуға болады. Шылам құрамын түзету әктасты балшықпен алыстырғанда шикізатының бір керек еместігіне байланысты және тағы басқа қажетті құрамдағы шыламды бірден алу әрдайым мүмкін емес, сондықтан жүйелі түрде қажетті бақылау жасап керегіне жетіспейтін құрамдасын сәйкесті мөлшерде енгізіп отырады. Шикізат араласпасын күйдіруде айналма пеш пайдаланады. Ол болат қабықтан дәнекер ұзындығы 150-185 метр диаметр 4-5 метр цилиндр түрінде деқылып бекітісқа орналасады. Пештің айналу жылдамдығы 0,5-ден 1-ге айналым минутына. Пештің ортақ беріктік кірпішпен бөтеленген. Пештердің газдарынан күйдірілетін материал жылу беру үрдісін күшейту үшін пештергі түрлі тектес, оның ішінде шынжырлы перде түрінде де жылу алмастырғыш бекітіледі. Айналмалы пеш кіреңкеде күйдірген жүретін үрдістер пешке шлам түсімен 360 градусқа дейін түтін газының ықпалына түседі. 300-500 градус органикалық кірмелерде аралып шлам қойылады және каолин дегидраттанып түзіледі. Осы кептіру аймағы мен келесі 700-800 градус болып келетін жылыту аймағын қосқанда пештің жарты ұзындығын аса көлемді алады. 750-800 градус жоғарыланғанда қатты жағдайда реакциялар орнала бастайды. 900 мың градуста кальций дарлап кальций оксид түзіледі. Кальцийлеу аймағы 1000-1100 градус арасында қатты жағдайда реакцияға үдейді. 1300 градус тұсында материал алит, билит, алюмофюрит және біршама кальций оксид тұрады. Содан кейін магния алюминий оксид түзіледі. Клинкерді ұнтақтау. Портланд цементі көп қасиетін, оның ішінде белсенділігі қатай жылдамдығын тек қана клинкердің химиялық және минералық құрамын алит берет басқаларының кристалдану өлшемін белгілеу қоспаларын болуымен ғана шектелмейді. Бірақ сонымен қатар өнімді майдалау дәрежесі оның гранометриялық құрамы мен ұнтақ бөлшектерінің пішіні көбірек әсер етеді. Цемент ұнтағының түйшіктігі көбінесе 5-10 30-40 микрон дейін тұрады. Әдеттегі портланд цементінің майдалығы 0,08, елегінде қалдық 5-8%. Ұнтақтау қондырғыларында және ұнтақтау үрдісі көбінесе өнімділігі 500 келетін шар диірменьдері қолданылады. Бірнеше камералық диірменьмен ұнтақтағы шарлармен 24-32%-ға дейін толтырылады. Сонымен қатар дірілді және реактивті диірмендер жасалынған.